Так, сәлеметсіздер ме балдар? Бүгінгі өтетін сабағымыз алгебрадан ол бөлшек сызықтық функцияның графигі деген. Бөлшек сызықтық функцияның графигі деген. Осындай е, ол қазір көрейік, бұл не деген мағынаны білдіреді деген. Бөлшек сызықтық функция деген. Бұтынаның ішінде не біреу тұрған анықтамаға сәйкес деп отыр ғой міне. Мына тұрған Örnekte y'ten ax kosulgan b, aslında cx kosulgan d degen funksiyanı bölçök sızıktık funksiya dep aytadı. Dostu, bunun aslında da x bar, üstünde de x bar, ya? Aslında da x bar, üstünde de x bar, bırak x'in derecesi birinci dereceli. Sonuçta ol, birinci bölçök bop tur, sonuçta ol, bölçök dep atalat, sızıktık dep aytalatın sebebi, ol jaña x'in derecesi bir bolgandan sızıktık funksiya bolat. Енді осының графигін салу үшін біз қандай немені қолданамыз дегенде, вот мына кері функцияның графигін қолданамыз. Мынаны біз білеміз ғой. Кері функцияның графигі деген не? Кері функцияның графигі деген біз қандай болушы еді? Ол гипербола болады, я? Не былай қарай болады? Бүйткенде немесе ол былай қарай болады, ғой, гипербола болады, я? Вот осындай болады. Мына жағы мысалы y, мына жағы x болса, я? Кері функцияның графигі осылай қарай болады. Қай кезде, егер k жаңағы 0-ден үлкен болатын болса, ол мынау болады, е, k 0-ден үлкен. И мынау болады, міне, k 0-ден үлкен жағы, е, мына жағы k 0-ден кіші болған жағдайды. Егер x-тің орнына плюс таңбалы берсең, y плюс таңбалы шығады, мына жақта да k 0-ден үлкен болғанда. Ал егер x-тің орнына плюс таңбасын берсең, y минус таңбасын шығады. Егер k 0-ден кіші болатын болса, минус таңбасын болса. Сонда график осы ұқсаған болатын болды, иә? Сонда біздің вот мына ұқсаған бөлшек сызықтық функцияны неге айналдыру керек? Келтіруіміз керек. Мына ұқсаған кері функцияға келтіруіміз керек. Осының приемдарын көрсетеміз енді, иә? Мына енді оқулықтарыңда да бар балалар, е, міне бір функцияны қалай келтіргені. Біз оны қайтадан мен қайталап айтпай-ақ қояйын балалар, е, біз просто бір мысал график салып көрейік, е, бір мысалға график салып көрейік, содан кейін ол сендерге түсінікті болады, е. Кітаптағыны қайталамай-ақ қояйық оны да. Так. Ол үшін қайтеміз, вот келесі бетін ашамыз, функцияның графигін салыңдар дейді. Вот давайте осыдан бір функцияның графигін салайық, е? Қайсының графигін салайық? Давайте вот мына вот мені біреудің графигін салайық, е? Вот мына функцияны. Мынаның бәрін алып кету керек екен ғой, е? Мынаны бәрін алып кетеміз. Қазір маған неге шығаруым керек мен? Мына бетке апарамын, өйткені айтпесе бұл график салғанда қиын болады бізге, е? Мынаны кішірейтіп алайын. Вот көрініп тұр ғой бәрі, е, көрініп тұр. Енді осыдан біз давайте төртіншісін шығарып көрейік, е, төртіншісінің графигін салу керек. Төртіншісінің графигін саламыз бізде. Былай болып тұр міне. Y тең 2 минус 2 x азайтылған 3 деген. Азайтылған 3 деген, е? Мынаны енді былай істеуге болады, балалар, е? Мынаны былай істеуге болады. Мынаны бүйтіп жазуға болады. Тең бүйтіп жазайын мен. Минус x азайтылған 3 үстінде 2 бар. Қосылған 2 деп бүйтіп жаза аламын ғой, бүйтіп, да? Өзгермейді ғой бұлар, е? Енді мынаны былай істейін, вот минус деп, е? Вот осылай қарай келтірдім мен, е? Енді осыдан біз вот первоначально біз қандай функцияның графигін салуымыз керек дегенде, мынаны салу керек. Y тең минус вот x-тен 2 деген. X-тен 2 деген. Бұл кері функция ғой. Кері функция болады, е?
Вот енді осыны салып көрейік, давайте. Біз енді қазір көшіруіміз керек бұларды енді. Вот вертикаль сызық сызу кіте қиындау болады, е? Но горизонталь сызық сызу болемен нормалі бар. Неше деген сандар бар? Бізде 2 деген бар, 3 деген сандар бар, е? Мына жақта икс, мына жақта игрек. Так. Давайте бір, екі, үш, екі сантиметрді үш деп алайық ше. Мына бір, екі, үш. Мына жағы. Минус бір, минус екі, минус үш деген е. Минус үш, минус екі, минус бір. Мынау минус, мына жерде минус бір, одан кейін минус екі, мынау минус бір, мынау минус екі, мына жері минус үш, мынау минус үш, мына жағыда, мына жағымыз бір екі, мынау кіте төмен қарай алып қойып бізге. Так, игрек үш деген нәрсе бар ма? Жоқ қой деймін, иә, ладно, тұра берсін. Бір, мына жерде екі деген сан болады, иә, мынаны битін қырып қойсақ. Мына жерде екі сантиметрді бір единица деп алып отырмыз ғой, мынада екі болады, мынада бір болады, мынау бізде нөл болады, да? Мынау нөл болады. Енді, вот первоначальный, ені, условына саламыз жаңағы. Бізде K бізде неше кетен? Вот мынада болғанда, жаңа мынада болғанда K минус таңбалсан, иә? Үстке өткені мысалы жаңаға Y, бұнда Y тең, KX деген график гипербола дедік қой, бұл жерде K минус 2-ке тең, иә? Вот жаңа бір сабақты көрсеткем. Егер минус болатын болса, онда ол қалай болады? Ол мына екінші және екінші және төртінші ширектікте болады, иә? Мына жағы былай болады, вот қызылмен салайық деп. Енді условно точный масштаб емес бұл. Но мысал былай да. Мынандай болады дегенсіз ғой, короче. Мына жағы, ну, примерно осы ұқсаған болады да. Енді менікі грубовато немножко получилось. Но гипербола, да? Немножко не так получилось, да. Ладно. Қазір көрейік. Кіте грубиян болып кеттік, иә. Так. Былай қарайсаңшы кіте. Ой, это более-менее на правду похож, да? Вот бұл график, немен график дегенде, бұл бізде Y тең, мына түсіне жазайын, Y тең минус 2 бөлінген X дегенде. Вот X-ке плюс таңбалсан берсең, Y минус болады, X-ке минус таңбалсан берсең, Y плюс болады, дұрыс. Так, енді бұл бірінші графикті салдық біз, иә? Бірінші графикті салдық. То есть соны А деп қояйын, иә? Біз енді қазір осыны көшіреміз енді А. Енді Б. Бұны салсақ, Б дегеніміз ол бізде немене болып тұр. Анау бөлшектің астында мынандай болып тұр ғой. Y тең минус, бөлшектің астында X минус 3-тен 2 болып тұр, да? Енді мына жерде минус 3 болатын болса, минус 3 болатын болса, ол плюс 3-ке қарай жылжиды. Плюс 3-ке қарай жылжиды. Сонда өз плюс 3-ке қарай жылжиды. Ол өз қай жерде? Плюс 3 деген мынау ғой міне. Жылжыттық, иә, былай қарай. Плюс 3-ке қарай жылжиды. Енді график мына плюс 3, мысалы мына 0 деген нүкте мына жерге келді деген сөз, иә, мынау Y болып тұр жаңа.
Plus 3 kere jılsık. Şimdi bunun da janağa ikinci jene üçüncü çirektiğinde baladı ya. Baska bir öngmen salıp bir. Kanday kökmen salayık. Olmadan da baladı ya. Böt mene bulaya karay. Şimdi bir x sözünden bulaya karay pridiyosu sözüge da bulaya karay. X'de sözüp tasak bulaya karay. Onda canan grafiği bulay baladı. Bulut bulay baladı. Sonunda bu kanday funksiyanın grafiği deyince bu y ten minus 2 bölüngen 2 minus 3 degenin grafiği de. Так, енді B деген жағдайды көрейік. B деген жағдай енді полностью ана графикті салу керек. Сонда енді Y тең минус 2 бөлінген 2 минус 3 қосылған 2. Қосылған 2 десе, енді Y өсімен бойымен 2-ге жоғары көтереміз. X өсі енді бұлай қарай көтеріледі дегеніз. Ой, боже, мен қабаттасып кетемін болды, иә. Так 2 дегенimiz мында тұрған міне. Ол былай қарай көшет міне. Но немножко грязный боп кетті, ладно, бола берсін. Вот міне. Мынау игір көсігі болды былай қарай, иә. Масштаб тұрсам мағанымызға 0 мында келді, да? Мынау x сөзі, мынау игір көсі болды. Енді графикті қайтамыз. Енді бір жасылма бір демеңмен сақшы. Енді жаңағы график бот көтеріледі жаңағы. Бүткіл нүктесі көтеріледі үшке. То есть ол график қалай болады енді міне. Ол график енді былай болады міне. Мына жағы былай болады. Мына жағы біткен болады міне. Вот біткен. Сонда бұл бізде неменен график болады? Бұл y тең минус 2 минус 3 ден 2 қосылған 2 деген. Осы полностью ең соңғы график осылай болды, иә? Сонда енді осының қандай жаңа алгоритм болады деген. Вот егер мысал мынандай немере берді, иә? Y тең мысал, иә? K астында x қосылған a деп тұрса, мына жағында плюс алымыз b плюс c болатын болса, онда қайтеміз біз? Бірінші жаңағы мынаны сал болатын болдық, иә? Ну, давайте k бізде данный моментте k 0-дан үлкен деп алайық, ладно. K 0-дан үлкен болсын, иә? K 0-дан үлкен болса, бірінші график былай қарай болады, иә? Бүйтіп. K 0-дан үлкен болса. Одан кейін қайтады. Осыны енді мына жерде b деген шамаға жылжытамыз. X сөзінің бойымен. Плюс b болатын болса минуске, минус b болатын болса плюске қарай. Одан не моментте плюс болып тұрса, енді осы мен жылжытам былай қарай міне. Плюс b-ға қарай жылжыттым міне. Ну, мысал b болды, иә? Ну, мынау жаңағы игір көсі ғой. Бұл сонда мына жерде неме дегенге жылжыды. Ана жерде плюс b болатын болса, мен жерде минус b дегенге жылжыттым, да? Минус b дегенге жылжыттым. Енді одан кейін қайтеміз. Одан кейін с-ға көтеремін. С плюс таңбалы болса, былай қарай с-ға көтеремін. Міне, с-ға көтердім. Бұл x сөзі, иә? Сонда мына нүкте мына жерде болады, иә? Енді қалай айтсамыз, график енді былай қарай болады дегеніз. Мына жерде с деген шамаға көтердік. Не? График енді мына жерде былай қарай болады, да? Бұның бірінші және үшінші жиректікте көкпен сайынш график. Бірінші және үшінші жиректікте болады. Бірінші жиректік мынау. Не үшінші жиректік дегеніміз мына да болады, иә? Вот болды, ең соңғы сөз болып шыға келеді, иә?
Вот осындай түсінікті қой енді, е балалар. Но ары қарай жалғастырайық енді. Ары қарай жалғастырсақ ол бізде болады. Мысалы мына мені біреуді алсақ, я мысалы екіншісін алып қарайықшы мысалы. Жай подсказка беремін, просто салынамыз, я. Мысалы мына екіншісін алып қарайтын болсаң, екінші де былай қарай. Қайтеміз, ең алдымен жаңаға X сөзінің бойымен ең алдымен ол ең алғашқы график мынаны болады. Бір бөлінген X деп, да? Одан кейін қайтеміз. Осы графикті бірінші рет біз былай қарай бір деген санға жылжытамыз. Бір деген санға жылжытамыз X сөзінің бойынан. Я, о X сөзінің бойынан бір деген санға жылжытамыз дейміз. И болды, да? Вот болды. Ал егер мына бірінші деп болса қайтеміз. Онда просто мына Y-ді Y-көсінің бойымен о Y-көсінің бойымен минус 3 деген санға қарай жылжытамыз бит төмен қарай да. Егер мынаны немететін болса. Сондай графиктер онды. Айта беруге болады, оны істеп көресіңдер өздерің. Я, келесі вот енді бізге бүйтіп айтады, міне функцияның анықталу облысын тап деген осы біреу есеп, иә функцияның анықталу облысын тап дейді. Тауып көрейік. Вот мынандай функциялар берілген, иә. Біреуінің анықталу облысын табайық, е балалар. Біреуінің анықталу облысын табайық. Қайсының анықталу облысын табайық. Вот бірінші үштің анықталу облысын табайық, е. Үштің анықталу облысын тауып көрейік. Үшінші есеп дегеніміз мынадай болыпты. H equals это функцияны қой, просто функцияның аты ол H-тан қорықпыңдар, иә. Түбір астында equals қосылған 1, сосын кейін қосылған 1 минус x. Анықталу облыс деген анықталмай қалмау керек деген сөз, бір сөзбен айтқанда, иә. Вот мына міне біреу тұрған түбірдер, түбірдің астындағы сан 0 болуға болады және 0-ден үлкен болу керек. Әйтпесе түбір астындағы сан 0-ден кіші болса, онда одан түбір шықпайды ғой. 0 болуға болады. Сонда бізде мынандай болды. X қосылған 1 0-ден үлкен және тең болады. Екіншісінде бір азайтылған X 0-ден үлкен және тең болуға болады, иә? Вот осыны шешеміз. Сонда мына біріншісінде X үлкен және тең минус 1. Екіншісінде қайтеді. Мынаны былай қарай шығарсақ, 1 үлкен және тең x болады, иә? x болады. Немесе мынау x үлкен және тең минус 1, мына жерде x кіші және тең 1 болады. Вот осы жауаптарды көрейік біз. Бірінші өсінде былай қарай. x минус 1-ден үлкен және тең болу керек. Вот мына жерде 0 деген сан бар. Мына жерде 1 деген сан бар деп қояйық. Мына жерде минус 1 деген сан бар, иә. Біріншісінде айтады, x минус 1-ден үлкен және тең болу керек. Тең болады деген мынау міне. Тең болатындығы жирная точканы қояды былай қарай. Жирная точканы қояды бүйтіп. Иә? Бүткіл мәндер келеді дейсіз. Екіншісінде болғанда, вот x жаңағы мына жерде минус 1, мына жерде 0, мына жерде плюс 1, 1, 0, минус 1 десең, бұл айтады. X кіші 1-ден дейді. Бірге тең болуға болады, иә? Вот былай қарайғы бүткіл мәндер келеді. Енді осы екеуіне бірдей ортақ мән қайсы? Вот ортақ мәні міне. Мынау былай қарай бүйтіп сызып көрейік міне. Артынан теңсіздік шешкенде де көрсетемін, вот қалай істеу керек екен. Вот әр бір нүктеден бүйтіп былай қарай түсірсек міне. Мындай қарай бүйтіп міне. Сонда ортақ мәні осы ғой, осы екеуінің қабат келетін. То есть x минус 1-ден плюс 1-дің арасында болуға болады.
x минус 1-ден плюс 1-дин арасында болуп калат. Сондо он бит жазып коёт. x жатат. Минус 1-ден плюс 1-дин арасында. Немесе он бит жазып коёт. x мына кысыпта жазып коёт. Минус 1-ден плюс 1-дин арасында деп. Ну давайте тексерип көрөйүк. Минус 1 менен плюс 1-дин арасы дегенибиз кайсы? 0 болуп калат. 0 болсо экөөнө түбүр чыгат, я. Вот минус 0 ондан 5 болсо, минус 0 ондан 5 мындан плюс чыгат, мына плюс болуп кетет. Плюс 0 ондан 5 болсо, мына плюс болот, мына да плюс болот. Вот, значит, жообу мына болду. Аныкталуу облусу сонда мына болот деңиз, я. Аныкталуу облусу мына болот деңиз. Келесин, просто немен теңдеуин гана жазам, сосын өздөрүң ар карай чыгарасыңдар балдар. Каждый раз теңсиздик чечип отурмайк. Келеси мисалы биз давайте экинчи 4-нчү эсепти. Значит, раз 4-тү жаздым, 4-түн аныкталуу облусун калай табат дегенде. Түбүр астында мине 1 минус 2 1 кошулган 5 2 деген, я. Ошо калай болуу керек? Вот аныкталуу үчүн бул сонда 1 минус 2 1 плюс 5 2 ол жаңагы 0-дөн үлкөн жана тең болуу керек. Бул 0-дөн үлкөн жана тең болуу үчүн булай болуп калат. 1 минус 2 үлкөн жана тең 0 1 минус 1 плюс 5 2 ода үлкөн жана тең 0 болуу керек. Биринчи жагдай. Немесе экинчи жагдай булай болуп калат. 1 минус 2 ол кіші және тең 0, 1 плюс 5 2, о да кіші және тең 0 болуға. Немесе мына түбір астында тұрған 2 жақша бар ғой, 2 жақшаның 2 үйден 0-ден үлкен болса, оң сандардың 2 оң санын көбейтін соң болады, одан түбір шығады. Немесе 2 үйде 1 дейін 0-ден кіші болса, онда 2-нің көбейтіндісі, 2 минустың көбейтіндісі плюс болады, одан 0-ден үлкен болады. Сонда а деген мына теңсіздік шешу керек, б деген мына теңсіздік шешу керек, иә? Жауап осындай болады дейміз. Вот мен жерде вот давайте екіншісіне жазып көрейік, иә? Екіншісі дегеніміз қандай? F от x тең болады дейді. Турасында x квадрат минус 1 қосылған 1 бөлінген турасында 3 минус 2. Вот мен. Мына биринчи кайтып көрөйк. Биринчи мына түбүр 0-дөн үлкөн жана тең болуу керек. X квадрат минус 1 0-дөн үлкөн жана тең болуу керек биринчиси. Экинчи мына бирөө турган нерсе, экинчи көп мүшөдөгү. Ол түбүр астында 3 минус x деген 0-дөн үлкөн жана тең болуу керек. Бирок тең болууга болмайт. Тең болсо сан 0-гө бөлүнбөйт го. Сондуктан астында кайтабыз 3 минус x үлкөн деп гана жазабыз 0. Эгер мына 0-дүн тең болуп калатын болсо, онда санды 0-гө бөлүү аныкталмаган. Осылай болот деңиз. Ошо биринчиси де соган сәйкес деңиз, я. Так, келеси эсепти көрөйүк да. Вот келеси эсеп мынандай дейт. К-нын кандай мандеринде y-ден 2 x минус k x кошулган 2 функциясынын графиги вот графиги мынандай нүктөлөр аркылуу өтөт дейт. К-нын кандай мандеринде деген. Вот осындай, я. Ну давайте осы эсепти чыгарып көрөйүк да. К-нын кандай мандеринде дейт. Ол эмне деген сөз? Мисалы b деген нүктөнү алып көрөйүк, я. B деген нүктөнү алып көрөйүк. Сал b деген нүктөнү алып көрөйүк. B деген нүктөнүн x'e 2 тең, y'ге де 2 тең деңиз, я. Но билбейтин балага x жазбайын, x b 2 тең, y b тоже 2 тең, да. Энди карайбыз. Энди мына теңдөөгө жаңа x пен y'тин ордуна мандерин коёбыз. Y бизде 2 тең, 2 x x'тин ордуна нешени коёбыз? Тоже 2-ни коёбыз, да?
2 минус k болады. Астында x-тің орнына 2-ні қоясың, 2 болады, да? Осыдан есептейміз, неше болады? Мынау 4 болады, былай қарай шықсаң 8 болады. 8 тең 2 мен 2-ні көрсең 4 минус k болады. Осыдан k-ны тапсақ k тең болады. Былай қарай шығарамыз, 4 минус 8 болады. Немесе k минус 4 болу керек. Не? От ананың бойында жатып үшін осында қарын. Ну, егер сыны дейсі, сын тап десең енді, сы үшін к тағы да другой болады, я? Просто сыға арнап қоясың, x-тің орнына минус 3-ті қоясың, y-тің орнына минус 4-ті қоясың. Сосын кейін, ну, давайте соны істеп көрейік, шал, сыны күтесі жатам екен. Сы дегеніміз минус 3, x минус 3-ке, y минус 4-ке тең, да? Минус 4-ке тең. Орнына қоямыз, y-тің орнына минус 4-ті қоямыз, да? X-тің орнына минус 3-ті қоямыз, 2, көбейтілген минус 3 болады. Азайтылған k болады, да? Астында, x-тің орнына минус 3-ті қоямыз, минус 3, қосылған 2 болады, да? Бұдан неме шығады? Мен жағында минус 4 тең болады, мынаның үстінде минус 6 болады. 2 мен минус 3-ті көбейткенде минус k болады. Астында неше болады? Астында просто минус 1 болады, иә? Енді былай қарай көбейткенде шадырлап, минус 4 пен минус 1-ді көбейтсең просто 4 деген сан шығады, тең минус 6 k деп, иә? Енді не істейміз? Сандарды бір жағына, нелерді бір жағына шығарайық, иә? 6 сол жағына шыққанда плюстан болмай шығады, 4 плюс 6 келесі жағында k өз қалады, да? Бұдан мынау 10-ға тең, мынау минус k болады, иә? Сонда k 2 жағын бірдей минус 1-мен көбейсе, k минус 10-ға тең болады. Вот, бүгінгі сабағымызды осымен аяқтайық, балалар. Назарларыңа рахмет. Сау болыңдар.